Отбасылық құндылықтарды сақтап, оның іргетасын нығайту, ана мен баланы зорлық-зомбылықтан қорғау жұмыстарын жетілдіру. Бұған дейінде ол үшін түрлі бағдарламалар қолға алынған. Тек соларды жүзеге асыру кезінде белгілі болған кемшіліктердің орнын толтыру керек. Қостанай қаласында қылмыстық атқару қызметкерлері үшін жанұя психологиясына негізделген арнайы семинар-тренинг ұйымдастырылды. Қиын жағдайға тап болған аналарды қорғау, олардың отбасын сақтап қалуға көмектесу қоғамдағы үлкен мәселе. Олардың өмірін жақсартып қана қоймай, балалардың да алаңсыз түзу, жақсы тәрбие алып өсуіне жол ашу керек. Сондықтан осындай семинарлар жиі ұйымдастырылса, отбасы құндылығы барынша насихатталса дұрыс болар еді. Уақытының басым бөлігін жұмыста өткізетін қылмыстық атқару жүйесі департаментінің қызметкерлері осылай дейді. В ходе семинара я выявила, что отбасыда болатын келеңсіз оқиғалар көп жағдайда біздің жұмысымызға тікелей қатысты болып жатады. Күнделікті өмірде біз бұған назар аудармаймыз. Семинарға қатысу арқылы отбасы бірінші орында екендігін тағы бір мәрте түсіндік. Кейде бір-бірімізге көңіл бөлмей, уақытымызды тиімсіз пайдаланамыз. Әсіресе біздің саланың қызметкерлері демалыссыз кешке дейін жұмыста болады. Дегенмен бір сағат болса да жанұяна көңіл бөлу керек екендігін түсінгендей болдық.